Көп-көп рахмет. Олай болса, соңғы бақ сынаушы гидротехника, мелиорация және бизнес факультеті. Абдешев Али. Жаным, мен сені жақсы көрем. Мен де сені жақсы көрем, жаным. Жаным, біз жақында үйленеміз ғой, а? Әрине, жаным. Жаным, менің қарт әкем бар, біз сонымен бірге тұрамыз. Жан, ол жағына қам жеме. Мен сенің әкеңді өз әкемде жақсы көретін болам. Жарайды. Арада 5 жыл өтті. Алмат пен Сынба үйленді, балалы шағалы болды. Күздің оңыр салқын күз еді. Келін, әй келін. Шай бар ма? Ой, ата, жаңа ғана шай ішкен жоқсыз ба? Қайта-қайта шай сұрай бересіз бе? Жарайды онда. Шайың дайын болғанда айтарсың. Жаным, жақсы өтті бүгін күн. Өзіңе қалай, несі жақсы? Бәрі жақсы. Әкем қойды мені. Демалып отыр. Жан, мен шынымды айтсам, сенің әкеңнен шаршадым. Шынымды айтсам қазір, ор үйде бала бар. Сен күні бойы жұмыста боласың. Біз деген бала бағамыз. Мына әкеміздің күні бойғы шайы бар, тамағы бар. Мен саған бірдеңе айтайын. Әкемізге қарттар үйі керек. Ол жерде 5 мезгіл тамақ бар, дәрісін береді. Өзімен қатар жас адам, өзімен қатар адамдары болады. Және де біз әр апта сайын екеуміз сол әкемізге баратын боламыз. Сәлетсің. Эх, кемпірау, сен кеп келе мұна үйден тыныштық кетті. Мұна келін мені соңғы кездері жақтырмайтын болды. Осы үйде тұрғамды қаламайтын сияқты. Балаң бай қыз жуас білесі. Бұлай тартса арбасына, бұлай тартса өгіз өленнің күйім ешіп жүр. Бірақ мен мұна қылығына риза емеспін. Ұлғида маған үрімшіге келмішеді, оны да қойды. Жегендегі жағымсыз дауыстан немерелерім жеркен еді кен. Құдайыу, ол деген өтірік қой, жалған өтірік қой, кемпірау. Өзіңде білесің, мен олай істемеймін, кемпірау. Бәрі де кетті, кемпірау. Өткен күндеріміз ай. Терезеде күлген бейнең тұр. Есіктің тұтқаларында сенің саусақ іздерің, ақ орамалың. Қалтаңда шыққан қабырғадағы суретіңді де алып тастады, сөйлеседі. Мына келін тұрдау, кемпірау. Бәлкім балаңның түсіне кіріп қоярсың, анасысың ғой қайт келмен де, сені тыңдап қалар. Ант етейін, құдай куә, мен бұл өлмеден шықпаймын да. Тіпті немерелеріме ертегіде айтпай ақ қояйын, әрімшікте алып келмей ақ қойсын маған. Тек осы үйден шығарып салмаса болды. Бір естігенім бар,
мені қарттарымды жібермекші. Құдайымай, мен осындай жасқа келіп, балаларым мен терс айналатындай. Не жазды, құдайымай? Айтқан екен, Алланың ашуы ата-ананың ашуында. Алланың разылығы ата-ананың разылығында деген екен. Мен неге бұны сіздерге бұндай рөл ретінде көрсеткім келді? Себебі сіздер өскелең ұрпақ, болашақ елдің тұтқасысыздар. Сол себепті ертең болашақ бір үй боласыздар. Сиырға туған күн бұзауға да туады. Соның ұмытпайық ағайын, біз де қартаямыз.